Қайырлы күн достар, сіздермен бірге мен Перизат және онлайн сауда компаниясы. Бұл видеоролик осы Bluetooth лампаға арналайын деп отыр. Сіздермен бүгін осы лампаның ішкі құрылысын бірге сынап көргіміз келеді. Яғни көптеген сұрақтар келіп жатыр қазір бізге. Бұның құрылымы қалай жұмыс жасайды, жұмыс уақыты қалай, және де сіздерде гарантия бар ма деген. Гарантия бізде әрбір тауарға, онлайн сауданың әрбір тауарына заводской брактарға ғана беріледі. Заводской брак деген ол өздеріңіз білесіздер. Егер осыған дейін бізбен жұмыс жасаған болсаңыздар, келесіздер, қосып тексереміз. Клиенттің немесе сіздің көзіңізше ешқандай ақау кедергілер болмаса, онда ол жұмыс жасау режимі жақсы деген сөз, яғни жұмыс жасауға жарамды. Ал егер сол кезде бір ақаулар немесе кедергілер туатын болса, біз оны сізге сразу жаңасын ауыстырып береміз. Енді лампаларға оралайық. Бұның бірге ішін ашып көрейік сіздермен. Мінекей, барлық лампалар сияқты оның корпусы пластиктен және де алюминийден жасалынған. Лампалар светодиодный, жарық диодты лампалар. Мінекей, іші серва жақында бері. Так, мінекей лампа ішкі құрылысы былай екен. Яғни мына жерде бізде колонка орналасқан. Магнит, держатель, алюминиевый панельге бекітілген. Пайкілері бәрі де жақсы жасалынған. Көріп отырсыздар, проводтары қай жақтан кіріп, қалай шығып отыр. Мінекей, мынау біздің светодиодный панель. Осы панельде біздің диодтар, яғни жарық диодтары орналасқан. Осылар түрлі түсті жарықтар береді, қосылған кезде. Ал астыңғы жағынан көрейік. Мінекей, екі датчик келіп тұр. Біреуі бұл мінекей лампаны жарықтандыруға келеді, патронның өзінен. Ал екіншісі мінекей колонкаға жалғанады. Осы арқылы, яғни бізге келген тоқтан ол бізге жарық береді және де звук қосылады. Ішкі мінекей батареясы осында орналасқан. Яғни осы арқылы ол зарядталады және жарық береді. Қайтадан енді лампаны жинаймыз. Жұмыс жасау режимін тағы бір тексерейік көзімізбен. Яғни ашып, салып, жауып жүргенде бұл бізге жарамсыз болып қалмау керек. Себебі біз бір патроннан екінші патронға немесе оны бірнеше рет ауыстырып жүруіміз мүмкін. Сондықтан мінекей, бұл бұралған кезде сразу осылайынан қосылады. Включатель арқылы әрине үйде біз жұмыс жағдайында осындай қолдан жасалынған патронмен жұмыс жасаймыз. Телефон арқылы әдеттегіше Bluetooth қосамыз. Bluetooth қосылды. Енді через настройки телефона менікі бірден мінекей қосылып кетті өзі автоматически. Енді музыка қойып тексеріп көрейік. ВК-ға кірем. Лампаның дауысын, яғни колонканың дауысын біз телефон арқылы реттеп отырамыз. Яғни дауысын қатты ашып, немесе бәсеңдету үшін. Ал соединение, когда установлено, байланыс орнатылған кезде лампа мен телефон арасында оның подсветкасы жанып өшеді. Сол кезде сізде яғни арада байланыс орнатылды деген сөз. Ал егер оның өлеңін өшіретін болса, ол қайтадан жай мінекей бір түсте жанып тұратын болады. Ал музыка қосылғанда жанып өшіп тұрады. Дәл осылай, тағы да қосымша сұрақтарыңыз болса бізге қойыңыздар. Чатқа немесе ютубқа тікелей сұрақтарыңыз болса қоюларыңызға болады. Барлық сұрақтарыңызға жауап береміз. Бізбен бірге эксперт болыңыздар достар. Барлықтарыңызға сәттілік тілеймін.